Так, құрметті достар, бүгін 1 қазан, мына Президент паркі. Қазір сағат қанша болды? Сағатты көре алмаймын қанша болған. Мынандай қызықты қараңыздар. Бір аномалия, таң қалатын жағдай. Мына паркті көрдіңіздер ме? Келе жатырмыз, келе жатырмыз. И мынаны қараңыздар. Бірден міне, қараңыздар. О, Төмен жағы нормально да. қараңыз, қандай. Тек қана ана төменгі жақ. Иә. А төбесі кәдімгідей. Мынау керемет. Ешкім түсіндіре алмайды. Ешкім түсіндіре алмайтын керемет жағдай. Міне. Осы бір Жаңа жоқ. 15 метр. Жазында жоқ тұғын. 15 метрлік жер. Ар жағын қараңыздар, ар жағы қандай. Керемет болып тұр, міне. Ал мынау, қараңыздар, 15 метр жер.